Трансформер. Бәріміз білетін кейіпкерлер мен роботтар. Бір жағы сіздер білетін шығарсыздар. Оптимус Прайм, Бамблби. Мен қазір осы роботтар жайында айтамын. Біреу адамзатты құтқаруға, біреу адамзатты құртуға. Мен ойласам, адамзатты құртатын кейіпкер роботтар өзі мықты, тағы да өзі праймдардан өте үлкен. Бірақ олар үлкенге қарамақ түгілі, бірақ үлкен роботтар бірақ прайм нелерден тайы жеп қала береді. Тағы да бір удардың өзі оларды тоқтата алады. Тағы да сол десептикондарды алдыға да біріншіден аптаоттарда ақыл бар. Олар менсіз десептиконның әскерін жойып тастайлады. Бірақ десептикондар бір роботқа жабылса өте қиын болуы мүмкін. Ал трансформерлер 6-шы орында Сайдсвайп. Бұл роботтың мықтылшылығы оның дөңгелек аяқтары. Бұл екі қолында екі қылышы бар, тағы да жүріп баратқан десептиконды екі айырып үйшіп мықтан қояды. Тағы да бұл өте мықты роботтар. Тағы да өзінің мықты екенін біледі. Бұл өзінің қауқарлы екі қылышымен мықты теңдіктер жасап, өзі айналып көптеген заттар жасайды. Бұл екі аяқ жүретін аяқтың орнына дөңгелек аяқтар. 5-ші орында Джаз. Бұл робот секіру мүмкін. Секіріп қаншама турнинг жасап, тағы да өзі грамота алып алады сияқты. Тағы да секіргенде жер беті болған ұнайды. Тағы да қалқан сияқты ататын заты бар. Тағы да бұның қолы өте жақсы ұстайды. 4-ші орында Айронхайд. Бұл роботтың өте әскери робот екенін білем. Бұл робот қолында көптеген автоматтар мен қарулар жүреді. Тағы да бұл робот десептикондарды жаман жақсы көрмейді. Десеңіздер, десептикондар шоқысқанды жақсы көреді. Тағы да десептикондар әр жер бетін жойғысы келеді. Ал жер бет жойылса, бұлар әлі болуы мүмкін. Бұл Айронхайдтың әлшері Айронхайдты қарулары өте көп. Тағы да бұл әрбір қаруды жақсы меңгерген. Бұл әр десептиконның да қаруын жақсы қолдануы мүмкін. Ал енді ойлаңызшы, ауада қарасаңыз, Айронхайд көптеген роботтардың жанын алып жатыр. Міне Айронхайдтың тағы да қаруы екі бластері. Бластермен көптеген соғыстарға қатысып, тағы да жеңіп шығып, тағы да 3-ші орында Рэйчел. Рэйчел дегеніміз бұл доктор робот. Сен ойлашы, сен роботсың, бірақ жараланып қалсың. Бірақ сені емдеп алатын робот осы Рэйчел. Тағы да бұл технологиялармен жұмыс істеп біледі. Тағы да бұл өз лазермен роботтардың бұзылған жерін емдейді. Тағы да қолында екі фонаригі мен тағы да автоматтары бар. Тағы да бұл заттарды білетін, тағы да оқымысты робот. Бұл көптеген затты білет, тағы да машинаға да ауысылады. Бұның денесі өте шымырлы болады. Бұл тағы да доғдыр көлігіне ауысып көптеген затты істейді. Тағы да қолында ара сияқты заттар болады. Бір роботтың үстіне көптеген зат құлап кетсе, арамен соны кесіп, оны аман алып шығуы мүмкін. Тағы да осы робот осы Айронхайдтың досы болады. Айронхайдтың бір жақ досы. Рэйчел тағы да жанындағы роботтарға да көмек беру мүмкін. Тағы да бұл доктор болған соң, доктор несіне ауысты. Бамблби 2-ші орында. Бамблби сенді көтер қоюға болады. Бамблби әрбір көлікке ауыса алады. Тағы да Сэмнің көзін шығарып,
тағы да қымбат машинаға өлікті қолын жеткізуге болады. Тағы да сенің жанындағы қызға ол өзін мақтап береді. Біразда бізді Бамблбиді бірінші орында көретіндер бар екен. Не ойласам, Бамблби дейтін өте жақсы дос болды. Бірінші орында Оптимус Прайм. Оптимус Прайм көбінесе жауларының тайжып қалса да, ол орнынан тұрып көптеген жауларға қарсы шығып, оны жоюға дейтін мақсаты бар. Тағы да ол Мегатронның қаншама роботтарынан таяқ жесе де, ол дейтін орнынан тұрып Сэмға көмектеседі. Тағы да бұл дейтін Сэмнің нағыз досы атанады. Тағы да Оптимус Прайм жеңілмейтін роботты жеңіп тастайды. Тағы да бұл дейтін жеңіліп қалатын кездер болса да, бұның жанындағы Бамблби, Рейчет айырға көмектеседі. Трансформның ішіндегі ең мықты кейіпкердің бірі. Тағы да бұл дейтін қап-қара есін жоғалтқан Оптимус Прайм болса да, бұл дейтін есін қайтарып, тағы да өз Сэмға қайттан оралады. Тағы да оған достарына тисейін деп атқан трансформерді екі айырып жіберуге қауқарлы бар.